Қазақстандағы энергия тиімділігін арттыру жобасы өз нәтижесін беріп жатыр. 2014 жылы Дүниежүзілік банкпен жасалған ортақ жоба еліміздің энергия үнемдеу саясатын жүзеге асыруға бағытталған. Оның негізінде 20 миллион доллардан астам грант есебінен энергия тиімділігін қамтамасыз ету көзделді. Жоба 4 басты топ бойынша жүзеге асырылуда, нәтижесінде 2016-2017 жылдары 19 нысан қамтылды. Ал екінші кезеңінде тағы 25 нысанды пайдаға жарату жоспары бар. Келешекте 100-ден аса нысанды қамту көзделген. Электр энергетикасын дамыту және энергия үнемдеу институты өкілдерінің хабарлауынша, Ақтөбе, Атырау және Шығыс Қазақстан облыстарында энергияны тұтыну көрсеткіші бір қалыпты. Ал Астана, Алматы қалалары мен Қостанай, Павлодар облыстарында сұраныс төмендеген. Мерекемізде энергияны үнемдеу күні бекітілуі мүмкін. Кәсіби мерекенің маңызы қаншалықты? Қазақстан Республикасы инновациялар және даму министрлігі осындай бастаманы көтергені рас. 11 қараша халықаралық энергияны үнемдеу күні. Бұл күн біздің елде де кәсіби мерекелерлегін толтыруы ықтимал, ал 2019 жылы елімізде энергия үнемдеуді насихаттауға бағытталған кешенді бағдарлама іске қосылатын болады. Өзгеде тақырыптар жөнінде ел бюджетіне 3-ші 90-да өткен жылға қарағанда түсім 6%-ға аз түсті. Осыған ұлттық қордағы трансферттің 1,3 триллион теңгеге төмендеуі себеп. Forbes-тың хабарлағандай депутаттардың қолдауымен биылғы бюджет қайта қаралып, түзетулер енгізілді. Оған жаңа Түркістан облысының пайда болуы және Шымкент республикалық маңыздағы қала мәртебесін беру себеп. Нәтижесінде түсімнен гөрі шығын еселеніп кеткен. Сенат депутаты Ольга Перепечинаның айтуынша, биылғы шығын 155,6 миллиард теңгені құрады. Нәтижесінде бюджетті қайта бөлу әлеуметтік саланың аз қаржыландырылуына әкеп соқты. Игерілмеген қаражат 47,1 миллиард теңгеге жетті. Бөлінген қаржыны тиімді жарата алмағандар көшін мәдениет және спорт министрлігі бастады. Олар 12 миллиард теңгені игермеген. Жалпы ағымдағы жылдың 9 айында трансферт көлемі 34,3%-ке төмендеді. Соңғы 5 жылдағы деректерге сүйенсек, 2017 жылғы түсім 34%-дан асқан. Оған трансферттің екесеге артуы себеп болды. Қазақстанда жекеменшік балабақшалар мен мектептерге тексеру жүргізілуі керек. Сенат депутаттары осындай ұсыныс білдіріп отыр. Естеріңізде болса, елімізде елбасы тапсырмасымен 3 жылға шағын және орта бизнесті тексеруге мораторий жарияланған еді. Дегенмен халық қалаулылары денсаулық сақтау және білім саласына келгенде ағымдағы тыйым салу талаптарын қайта қарау керек деген пікірде. Бүгінде еліміздегі балабақшалардың 1,5%-ы жекеменшік санатта. Білім және ғылым министрлігі хабарлағандай, барлық жеке білім ошақтарының бейне камералармен бақыланады. Ендігі міндет балабақшаларды бейне камерамен қамту. Мерей, балаларымыздың тағылымды тәрбие алуы баршамызға ортақ мүдде. Жалпы осы балабақша тапшылығы мәселесі қалай шешімін таппақ? Рахмет, Марал. Бүгінде елімізде 325 мың отбасы балабақша кезегіне тіркелген. Мемлекет тарапынан және мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында тәрбие ошақтары салынып жатыр. Ал келер жылы 62 мың орындық жаңа балабақшалар пайдалануға беріледі деп күтілуде. Жалпы 2020 жылға дейін 3 пен 6 жас аралығындағы балаларды 100% мектепке дейінгі біліммен қамтамасыз ету міндеті тұр. Бүгінде бұл көрсеткіш 93%-ды құрайды. Соңғы ақпар, Қазақстанда жұмыссыздық деңгейі 4,8%-ді құрады. Бүгінде 442 мың адам екі қолға бір күрек таппай жүргендер. Қазан айында 8,7 миллион адам жұмыспен қамтылған болатын, олардың 76%-ға жуығы жалдамалы қызметкерлер. Өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың жалпы санынан жұмыспен нәтижелі қамтығандар үлесі 89,7%, жұмыспен нәтижесіз қамтылғандар 10,3%-ді құрайды.